Жаз мезгілі, күн жанып тұр, қапырық ыстық, ауа жоқ. Күндізгі сағат 3. Пивнушкілерде осындай бір ағалар міндетті түрде жүреді. Жанарым сенде, сүйгенім менде, қолыңды берші, болайын бірге. Жүрегім тулап, көңілім тулап, толқып барамын сені көргенде. Жанарым сенде, сүйгенім менде, қолыңды берші, болайын бірге. Жүрегім тулап, көңілім тулап, толқып барамын сені көргенде. Жанаргүл, қалай, амансыңдар ма? Амансыңдар ма? Аман, аман бәрі. Маған сегіз штук литр жарымнан пиво құя қойшы. Жақсы, бопты. Е, ақи жүр, а? Оңай жасай ма, оңай? Оңай, жоқ, жоқ, бет алып жей, иә. Жанарым сенде, сүйгенім менде, қолыңды берші, болайын бірге. Жүрегім тулап, көңілім тулап, толқып барамын сені көргенде. Жанарым Дала жанып тұр, 40 градус беріп тұр ғой. Қалай, саудаларың жүріп жатыр ма, нормально? Жүріп жатыр. Ай, ай, қалай, бүгін қанша түсті? Мен дайын болып. Би дайын ба? Иә, жарайды, аха. Закуска керек па? Бір құрт құшы, жарайды ғой, еске отамыз ғой, нормально ғой. Салдым, салдым. Иә, жарайды, бір құрт жарайды. Бәрін салып, упаковка қылып істеп бер. Бекқауым, не алып жатсың? Пиво алады, пиво демалмаймыз ба әлі, а? Не жейсің? Тәтті бірдеме жейсің ба? Сникерс, пникерс, не ол? Айтшы, аш, аш, аш. Балық бар ма, балық? Балық бар ма? Мен ханшайымым ғой бір. Жақсы балық піш. Үш түрі бар. Үш түрі бар. Балықтар бар, қарап алайыншы өзім. Осыдан үшеуін бере қойшы, дәмі керемет екен. Осыдан үшеуін бере ғой, да? Да, банан қасына, иә. Қатық болды мына, іші салқын екен өте. Қатып қалды ма? Жаным, жаным, жаным. Оқ өтпейтін емде кездесіп қоясың. Жаным, жаным. Музыка билейміз, а? Қойшы, пиво ішіп алайықшы, сосын билейміз. Болды да? Неше балаң бар сенің? Екі бала ғой. Екі бала ма? Екі балапанға екі барни салшы. Екі барни салшы. Бір барни, бір единица бере қойшы. Неге? Үлкен балам армияда ғой. Армияда ма? Мамашка үйде ма? Үйде, үйде, бала қарап отыр. Жақсы бір рулетіңнен берші. Жақсы қымбаттау, иә? Мә, есептен осыны ал. Жетпейді ғой мына ақша. А? Жетпейді. Барниді алып тастай салыңыз, қалғанын бере беріңізші. Барниді алып деп қалған.